Артағыңыз келеді, бірақ жиі іш қатады ма? Бұл жай ғана ыңғайсыздық емес. Көп адам ойлайды, іш қату ол бөлек проблема, ал арықтау бөлек процесс деп. Шын мәнінде іш қату арықтауды тікелей тежейді. Неге? Біріншіден, ішек уақытында босамаса, ағзада уытты қалдықтар жиналады. Бұл ағзаға стресс береді, және май жағу режимі өшеді. Екіншіден, іш қату кезінде өт дұрыс ағылмайды. Ал өтіміз не үшін керек? Әрине майды ыдыратуға қажет. Өт қоюланатын болса, майда кетпейді. Үшіншіден, ішек баяулаған кезде ағзада қышқыл орта күшейеді. Мен қайта-қайта айта беремін, pH баланс деп. Бұл қышқыл жаққа ауысқан кезде метаболизміміз баяулайды да арықтауды тежейді. Және де мен осы қышқыл орта, сіртілі орта дегенді алдыңғы менің видеоларымда өте көп айттым. Соған кіріп тыңдасаңыздар, басқа да неге әсер ететінін айтып кеттім. Енді сол үшін арықтауда калория санаудан бұрын ішектің күнделікті жұмысын қалпына келтіру өте маңызды. Бұл жерде басты рөлді жаңағы айтып отырған сілтілі, газсыз минералдарға бай су атқарады. Ол клеткаға сіңуге көмектеседі, өттің ағуына жағдай жасайды, және ішектің табиғи қозғалысын қолдайды. Ішек жүрмей тұрып арықтау болмайды. Енді егер де сіздер артағым келеді, бірақ ішім қата береді деп берсеңіз, комментарийға ішек сөзін қалдырыңыз. Ал мен сізге арықтауда ішекті қалай дұрыс жұмыс іске қосу керектігін жеке схема арқылы түсіндіріп беретін боламын. Сонымен қатар бізде трансформация марафоны осы январдың 20-сынан басталады. Осы жылы мен сізді точно сапалы түрде арықтататын боламын. Сол үшін марафоныма қосылыңыз.